kulaklarında ben şiirimdeyim. Анастасия, что такое приезжаем? Я Я не могу сам, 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 я не могу сам
яны майстырган устан дурустугун текшерүү үчүн, яны сол жолдо изип алып, жаракаттанган жерге ашабыз, жаракаттанган ошону көрөбүз, жолго, одан кийин жаракаттанган ошону бүтүп коюп, жана жаракаттанган ошону үстүн жана коюп, эмне болот? Жаракат кийин болот, ооган, кандай жаракат ураймыз, ал кыскара болот, сонда кийин кыскадан ошону жаракат берүү болот. Я не знаю, что это.
түшүнүк жасап тимесиңиз болгондан кийин, яны осы пайдаланган күндү уақытты диагноз коямыз. Асына бегиз болгондан кийин жаракат аймагын, яны жаракат аймагын жаңартып өңдейбиз. Жаракат аймагын Біз латексті қолға киеміз. Жаракат аймагын өңдейбиз. Антикалдырамыз, коямыз. Айтамыз. Содан кейін біз қолды сақтанған аймақта қолды қараймыз да, және білектің сынғанын көреміз. Көргеннен кейін бейін, одан кейін біз бағанағы наркотикалық неме салған етікті тері астынан жете бұлшықпен емдіреміз. Сейчас я еду в Тиксель Полжанагин.
яғни біз неглазер аппаратпен жұмыс істеу үшін керек құралдарды дайындаймыз. Яғни біз неглазер аппараты бүйректерді уақытау керек болады. Сосын бізге салфеткалар, маска, шприц, сосын спирт керек болады. Сонда бірет қолданбатын сүлгілер керек болады. Яғни сосын біз неглазер аппаратын уже жинаймыз. Яғни жинау үшін төменгі мені штативке орналастырамыз. Штативке орналастырамыз. Жоғарғы жағын жоғарғы штативке орналастырамыз. Орналастырамыз. Оған ертіндіні құйылау, мысалға салбутамолды алса, яғни салбутамолды құйылау оған жоғары жағына орналастырғызамыз. Яғни оған жоғары жағына мұнштук, яғни қосымша айтып келген жағдай, науқас өз еркімен тыңсалатын болса мұнштук, бұндай жағдай болмаса масканы қолданамыз. Масканы қоямыз да, яғни пациентке кигіземіз. Сосын осы неблайзер аппаратмен жұмыс істеу техникасын түсіндіреміз, және де демалу ұзақтығын, уақытын тексереміз. Даланы аппаратты электрокқа қосамыз, сосын қосу кнопкасын басамыз, науқасты дұрыс жүргізгенімізді түсіндіреміз. Яғни оған неблайзер аппараты, бүйректерді лоток керек болады, және де салфеткалар қажет болады. Неблайзер аппаратын дұрыс жинап аламыз. Яғни бірінші төменгі штативке шашыратқышты орнатамыз. Жоғарғы штативпен қосамыз. Яғни науқасқа неблайзермен жұмыс жасау техникасын түсіндіріп өтеміз, және де қанша уақыт демалу уақытын көрсетеміз, түсіндіреміз. Яғни науқасқа
науқасқа небулайзер аппаратымен дұрыс термолды түсіндіріп өтіп, яғни небулайзер аппаратын тоққа қосып, небулайзер аппаратын тоққа қосып, ол жерде небулайзер аппаратын тоққа қосып, қосу кнопкасын басамыз. Дұрыс манипуляция жасаймыз. Яғни тыныстың болмауы, бүйрек артериясында жатқан, бүйрек артериясында пульстің анықталмауы, және де көзқарашының үлкеюі, көзқарашының жақсы реакциясының болмауы. Бені жасанды жерлендіру әнісін қолдана отырып, алдымен сенсер тәжбүресінің тауып алып, оның төске қиылысқан жерін анықтап, 2 сантиметр жоғары алақанымызды қойып, оның үстіне 2-ші алақанымызды қоямыз. Яғни, иықтың күшін пайдаланып, бір реаниматор болған жағдайда 2-де 15 қанасын пайдаланамыз. Яғни, 2 рет ауызға дем беріп, 15 рет басамыз. Яғни, 15 рет демалдырамыз. Яғни, осы жерде істеген шараларымыздың нәтижелігін тексеріп, яғни, тыныстың пайда болуы, үйдің қатерлерінің анықталуы, және көзқарашының жарылуы, көзқарашының реакцияға пайда болуы. Және де есінің кіруі болады. Қанкен тұлшанын анықтап, ол жерге дәке қоямыз. Жарақат орын өте қалып, ол жерге дәке байлаймыз. Мастырым үші қаламыз. Жарақаттан жоғары жерге дәкені байлап. 80 сантиметр ауыр 28 сантиметр. Дәкені байлап, ол жерге Бұраман саламыз, бұраман яғни. Бұраманы жарақаттан жоғары жерге тартып, екі қолымызбен орта бөлімнен тартып тұрып, оны байлаймыз. Яғни орта бөлімнен байлаймыз. Орта бөлімнен байлаймыз. Қысып, бір рет орағаннан кейін соңынан қатты ұлтағанша 2-3 рет орайыз. Яғни құрама созылған күйінде науқастың терісінің қысып қалмауын қадағалаймыз. Яғни соңын түймеге бекітеміз. Соңғы аймағын түймеге бекітеміз. Жарақаттанған жерді өңдеп алып, ол жерге гипертониялық ерінге батырылған салфетканы қойып, ол жерді салфет бетпен орап қоямыз. Алтын фонд
Роман Шин, я Чемизм.
Жағаны жағы тексеріп, оны жағы өндіп, оған жағы асептикалық тапқышты қоямын. Одан кейін аналгетикті кигемін. Одан кейін жарақаттанған қолды жағы қоямын. Қараттық құшындамыз. Қауқыз екенге қараттық отырғызып, оны тұрсалдырып, Одан кейін жағы жарақаттанған қолды ортақ физиологиялық қалыпқа келтіреміз және шүндеуішті қоямыз. Жағы спинация және транакция қалыпқа қоямыз. Одан кейін жағы солса қолынан бенттен орап бектеміз. Жіп береміз.
одан кейін жаңағы жүргенский емес машинасында жүргіземіз. Яғни төстің сенсей тәрізді өзімізді жағы төмен айналда қиысқан жеріне екі саусақ жоғары қолымызды қойып, екі жоғарымызды осының үстіне қойып, жаңағы шындақ қолында қолымызды тік ұстап тұрамыз. Одан кейін жаңағы иықтың күшімен салмағын пайдаланып, жаңағы жүргенский емес машинасы жасаймыз. Яғни өкпеге жасанды желдендірумен жүргетіске дейміз машинасының қатынасы 2-ге 15 болуы керек. Яғни жұмыстың дұрыс жүргізілгеніне тексеру үшін, яғни жаңағы күйде қолшының функциясының жаңағы пайда болуы және көз қарашығының тарылуы, жалпы реакция болуы, есінің кіруі. Қан кетіп жатқан жерлерді өңдеп алып, оған қатқан қанды, қатқан қанмен жоғы қатқан қанды қанымыздан қасатамыз. Осы жарақаттың айналасын іспетпен сүртеміз, осының жарақаттың өзін гипертониялық еркінде малынған салфетканы жарқатқа қоямыз. Затем растянутое состояние, затягиваем.
это для этого необходимо измерить и его сочленение с грудиной. И на два пальца выше мы должны накладывать ладонь и необходимо следить, чтобы рука была выполнена в плечевом поясе. И когда нажимаем, чтобы рука опирается на плечевое плечевого пояса. И необходимо сделать правильное соотношение. Это идет два вдоха, то есть на 15, когда перенимают, на 15 после чего необходимо проверить эффективность правильно манипуляции. Это идет проявление Затем мы приготавливаем шину крайнера, длиной 80 см, длиной 80 см. Эту шину крайнера мы накладываем на здоровую руку больного. При этом необходимо следить за тем, чтобы живот не перекрещивался и не ушумел кожу. Затем мы убираем шину крайнера, и в местах, где предполагаемые суставы, мы поставим записку на день контур жгута, записку с датой и времени. Вот так скинаем, под углом, под прямым углом 90 градусов. Часы и минуты. Затем мы прикладываем оба, необходимо обработать Шину. Надеть латексные перчатки, после чего необходимо представить это пациенту и спросить фамилию, имя, отчество пациента и возраст пациента. После чего необходимо правильно садить пациента, то есть сидя на стуле. И необходимо его приготовить необходимое оснащение для проведения техники проведения небулайзер, это сам аппарат небулайзер, потом шприц 5-граммовый, также салфетки, а потом бета-2 антагонисты, это может быть сальбутамол, и после чего необходимо правильно собрать сам аппарат небулайзер. Это на нижней мы подсоединяем распределитель, после чего мы верхнюю должны подсоединить. И на любом мы должны или же мы штуку подсоединяем, или же подсоединяем лицевую маску. И необходимо объяснить пациенту, длительность и технику проведения ингаляции. После чего мы должны подсоединить аппарат к сети и нажимаем кнопку «Включить» и провести правильную ингаляцию.